Саламатсыздар көрермендер. Осы видеоға лайк басып, подписаться басуды сұраймын. Береке банктен басқа банкке, яғни Каспиге ақша аударғыңыз келсе, біз деген переводыға кіреміз. Именно Каспи дегенде неге IBN счет арқылы переводы кіреміз. В другой банк деген бар мені. В другой банк. По номеру счет, тіпті юридические лица компанияға да ақша аудару болатын, сіне басамыз. Так, енді IBN счетты Каспиден сіз көре аласыздар. Каспи голды кіріп, реквизиті кіріп, скопируйте десеңіз болды. Сосын мынаны үстіне басып тұрасызда, ставить басамыз. Қызы деп басталады, мен әдейі көрсетпей жатырмын өзімдікін, чтобы мынаған аударып қоймасын деп. Сіздерде басқа цифра болады, қызы. Тексереміз. Подтвердить басамыз. Так, физическое лицо ма дейді, юридическое ма дейді, мен физическое лицо. Так, мына определить етіп тұр уже, мына банк, дұрыс. Имя получателя жазамыз, фамилия, имя отчество получателя жазамыз. Ну, негізінде, автоматически жазылып кету керек, негізінде, көрмей, имя жазылып, уже жазылып кетті, подтвердить басамыз. Так, мен бір теңге комиссия жоқ, бір жақсы көрдіңіздер ма? Абылай аударсаңыз комиссия болады, 150 теңгеден басталады. Так, пример 100 теңге дедім, мынаны таңдау болады. Так, резидентке аударып отырмын ғой, Қазақстанның ішіне, бірақ не резидент болса, не резидент таңдайсыз. Басқа да таңдап кетесіз, региональное управление, финансовая организация, не себеп деген бар. Мен просто өз счетынан, өз счетыма аударып отырмын, өз таңдалып кетті автоматически, бірақ другой деп таңдалуға болады мына жерде. Менде что-то таңдалмай тұр. Так, бәрін тексереміз, подтвердить басамыз. Так, басқа валютамен де жіберуге болады, мен көріп отырсаңыздар. Доллар, енді көбіне шетелге отырсаңыз, басқа валютамен де соя. Мысалы, 100 доллар жетпейді. Болсын. Не хватает. Енді 10 доллар жететін бар. Көрдің бе? Қазір 450 теңге, 1 долларды 400. Қазір комиссия жоқ. Енді қайтып мен қан теңге ғой. Так, подтвердить басам. Так, тағы да тексерем дұрыстап. Яғни қателесіп кетпейтін. Өз счетына, өз счетына. Мына жерде другой дегенде таңдауға болады. Яғни не себеп деген ғой. Мынау резидент. Резидент деген Қазақстан Республикасының азаматы. Не резидент деген не республиканың азаматы. Подтвердить басамыз. Так, осында телефон нөміріңізге хабарлама келеді. Так, енді мынау бір минусы ол жұмыс күні түседі. Немесе жұмыс күні болмаса да кейде түсіп қалады. Жұмыс күні жарты сағат, 2 сағат, 3 сағаттың ішінде түседі. 3 күн жұмыс күнінде түседі. Так, мен избранный сақтап қоя аламын. Кері жазып отырмайтындай. Так, подробно деп тағы да мағлұмат біле аламын. Банағылар ғой. Так, енді қараңыз, бұның плюсы комиссиясыз, минусы жай барады. Бүгін қараңыз, әлі келген жоқ ақша. Бүгін енді суббота ғой. Переводы кіреміз, историяға кіреміз, көрдіңіздер ме? Міне, мен аудардым кеше түсті енді. Кеше жұма ғой. Үстіне басам. Дәл сол сумма, тексеріп көргем. Так, міне. Избранный голосовал, завершено, дайте, басқа банке, қайтып сатам, чек сохранить деталам, отправить деталам, осы перевод қайталай алам, уақыты, қай карты, списание жүрді, так, резидент, тағы да астына түсім, тағы да толырақ білуге болады. Так, сонымен сіздер, білесіздер, шот, IBN шот арқылы қалай аудару керек екенін.